Менің аты жөнім Мәрван Хамидулла қызы. Осы Ақмола облысының тумасымын, Ақкөл ауданынан. Жасым 60-та. Осада жолына қалай келдіңіз? Қай жылдан бастап? 2005 жылы, осы Жібек жолы, қазір бұрынғана Александровка ауылында көшіп келгенбіз 98 жылы. Сол 2005-те қиналып жүрген кезімде Алматыдан қыздар келіп, осындай бата бар, аталар бар деп ордаға бардық. Енді ол кезде не айтады екен деп білмей бардық. Содан батаға кіргеннен кейін сол батаға тартып тұрды. Батада жақсы өзіме әсер алдым. Ұйқым жақсарды, алдында ұйықтай алмай қиналып жүрген кезім. Бір ісім алға баспай, бес ата деді, бес атаға бардық көп ұзамай. Наурыз айында келіп еді, сәуір айында біз Алматыға кеттік. Содан өзім жақсы сезіне бастадым. Сөйтіп осы жолға келдім. Жұмысым тастап, 2005-тен 2 жылдай қызмет істедім. Кенес деген ауылға барып, елімді көтердім. Ауылда көп қиналып жүрген жастар болды, арақтан арылды, ордалар ашылды. Сөйтіп, жездем ол кезде айтады, осы әйел адам жүре ме екен деп, сонда ойлайтын да, шынында қиын екен, бірақ та өзіме жақсы болғасын, халқыма жақсы болсын деп тілеумен жүрдім, одан жаман болған жоқпыз. Міне осылай басталып еді ата жолы. Яғни сіз аққус? Аққу қасиет берді. Енді қасиет не екенін білмедік, бірақ та жақсы болғасын, өзімізге жақсы болсын, халыққа жақсы болсын деп, сол ниетпен атсалыстық. Енді ата жол деген біраз уақыт жарыққа шықпай жүрді. Осы Тоқбергенаға қазір екінші толқын деуге болады. Тоқбергенаны қайдан таныдыңыз, қайдан осы ортаға келдіңіз, соны айтып кетсеңіз? Иә, ата жол тоқтап қалғаннан кейін қиналдық, не істерімізді білмей. Кейін басқа ордалармен үзіліс өзім шыға бастадым. Онда да бір жеңілдік таба алмадым. Қаңтар айында Тоқберген ағаны пендеміз ғой деген бағдарламада көрдім. Сол күні бір тосқандай, бір қуаныш тосқандай сезіндім. Содан бері іздендім. Қалай өксімен кездесейін, немен екен, бұл қалай, қандай өзгеріс екен. Содан осы Айболат сізге хабарластым. Сіз мен тылсым тобына қостыңыз. Сөйтіп іздене бастап, кейін ағаға хабарласып едім. Гүлмира деген Аққуға хабарлас, сол кісі түсіндіреді деді. Ол кісі мені жетелеп, бәрі тәртіпті айтты, киіну жөнінде. Әрине біз орамал тарттық, енді жең ұзын кимесекті, енді тәртіпті ұстауға тырыстық, намаз оқыдық. Ал бұл қағиданы білмедік. Қалай мен Гүлмира мен Аққудың айтқан сөзін естігеннен бері, кейінгеннен бері өзімді жақсы сезіне бастадым. Бір өзімде бір қорғау болған сияқты. Әрине бұл оңай болған жоқ өзіме. Жан жағымда адамдар болды, оның бәрін өту керек болды. Бір айдың ішінде күрес болды өзімен өзім. Бірақ та енді ойлаймын, жеңіп шықтым, қазір жақсымын. Аз уақыттың ішінде 40 күннен кейін хабарласқанда осы ағамыз ордаға шақырды, кітап алдым. Кейін 17 күннен кейін емге шақырды. Бірінші қамшыдан емнен өттік, жақсы өзім сезінем. Қазір мынау ораза айының ішінде осы ордада жатып ем алып жатырмыз, зікірге қатысып жатырмыз. Үлкен өзгеріс сезініп отырмын қазір. Алдыңғы ата жолдың салыстырғанда қазіргі ата жол қандай айырмашылығы бар? Кейінде болсын, батада болсын негізі? Иә, айырмашылығын сезіп жүрмін. Өзімде бұрын ата жолына келгенде көп тәртібіне көңілім толмайтынды. Бұл Алла жолы, неге бұлай екен деп іштей тынатымын. Кейін бұнда осы жолға келгесін, бұнда енді бұрынғы ата-баба салтымыздың дәстүрімен Құран
Өзім бұрын оқитын Құранды уағыз айтатын да адамдарға қайдан аласын дегенде Құраннан алам дейтім да. Бірақ та енді айтамын, көп нәрсесін өзімді түсінбейм, енді солай айту керек сияқты. Енді қазір бұл ағаға келгесін, Құранның қандай нелер, сүрелері қалай екен, соны өзімізге қалай айтайын енді көп түсінік. Құранға жалғану деген, аға, сол не екен деген. Аян түс алдым осы кісіге келерін алында. Енді маған бірінші аян түсім. Өзімнің бұрынғы бір ауырым бар да, соны көрсетті. Не былай барасың, не кетесің деп. Не өмір сүресің, не. Енді оны солай өзім түсінгенім. Сосын бүгінгі мынау қадыр түнде жаңа батада, сол қадыр ата айтып кетті, тағдырға жазылған екен маңдайға, соны түзеп бердік деп. Енді Алла Тағала бұл жолға келгесін, енді мен өзім енді қойған мақсатымды алға сол артқа шегінбей тұрсам, енді сондай бір кішкене қырсық мінез шығармын, енді үйде де соған болмайды ғой. Иә, онсыз болмайды. Сондықтан алған қойған мақсатты алға жүремін деп ойлаймын. Мысалы, Тоқберген ағаның еңбегі жанып, ол кісінің мынау істеп жүрген халыққа деген үлкен мынау еңбегі, Алла жазса түсінеді деп ойлаймын. Бұнда ештеме артық ештеме жоқ. Өзіміздің ата салт дәстүріміз, киіміз, білезігіміз, ұзын етегіміз, дәретіміз. Енді бұрын кезде дәрет алсақ, намаз оқығанда киінсек, қазір дәретсіз жүрмейміз, дәретсіз тамақ істемейміз, дәретсіз енді бірінші Алла ғой. Бүгін таңертең осы не зікірге келе жатсам автобустан, Алла не аспанға қарасам, Алланың нұры сияқты бұлттарды көрдім ерекше. Ол да бір белгі шығар бүгінгі күнгі. Бәріне айқайлап айтқым келді, бүгін қадыр түні қараңыздар, айттым көршілерменді, ақырын қараңыздар аспанға, міне қандай құдірет, бүгін қадыр түні деп. Сол. Жақсы, сіз өзіңіз таныстырып кетсеңіз. Менің атым Баян Сұлу Қамидоллақызы. Мен осы жолға осы жолды сіңілім Мәруәр екеуміз сол 2005 жылы бірге келдік. Отбасымыз бен бар жолдастарымыз бәріміз осы ата жолына келіп, ата жолынан әулие аралап, 7-5 атадан бастап сол бабалардың басына барып 41 әулие аралап, сол бала шағаларымыз бәрі өтті осы жолынан. Одан жаман болған жоқпыз, жолдасым да. Отбасымызға жақсылық келді, шипа алдық. Сол. Енді одан кейін осы ата жол тоқтап қалған кезде, 3 жылдай мен қиналдым. Қандай да бір ауру өзім, ешқандай түсінбеймін, жата беремін. Содан қызым бәлініске де апарады, психологқа да апарады, ешқандай үкіметі мен ауруым жоқ бұры. Содан сөйтіп сосын әйтеуір сүйімсен әулиенің суына барып түсіп келемін, ана жаққа барып келемін, баба барып келемін, сөйтіп жүрдім, но қайталай берді ауру. Бір ауру болғанда, өзі ауру демес енді сондай. Сол енді осы қыста осы Мәруәр сіңілім айтты, осылай Тоқберген ағамен кезінеттім, хабарластым. Сондай мынау ата жолының несі жалғасы екен деп, соған сен де осылай маған кейін деді. Солай тақуалыққа тұрамыз, солай енді қарап жүрдім да, мен де бір жұмадан кейін енді қарап мен де қабылдадым осы жолды. Негізі киімнің хикметіне кездесіңіз. Иә, иә. Базарға барып қана маған қарап, сол бұрын мәсіміз болатын, тағы да мәс алып, сол енді солай енді құдірет. Бүгінгі міне жаңағы айтқан қыдыр атаның қадыр түнін қарсы алып, міне осы жерде қанша адамдар жиналып, иә, жиналып мынау құрбанның асын бәріміз құрбан шалып, сол соның ішінде қатынасып, бата алып, жаңа зікірге қатынасып, сол жақсылығын жақсылық бата алып, міне енді шипа болады. Шипа, иә, шипа болып жаңа шипа. Дары өзімізге. Қандай маман, қандай жұмыс жасадыңыз алдында, сол туралы айтып кетсеңіз? Мен енді ең басты тәрбиешіден бастағам. Кейін осы қазақ мектебі ашылғаннан кейін
балабақша аштым қазақша, кейін балаларым қазақша бергесін, сіз қазақша сөйлейсіз, қазақ мектебіне барыңыз деп жалғастырып. Сөйтіп мектепке ауыз мұғалім болдым, бастауыш мектеп мұғалімі Минский ауылында, Сілет ауданы Минский ауылы, осы Степногор маңайында. Содан осы жаққа 98 көшіп келіп, Анна Александровна қазы Жібек жолы, 100 жыл мектеп, қазақ мектеп болмаған жерде, енді ол кезде сол алан жазу шығар, отырғызбай көшеде жүріп, бала жинап, 14 баламен мектеп аштым. Сол кезде маған Алтын Сарина дейтін де бәрі. Енді 2005-те жаңа айтып кеткендей, мен істедім. Мұғайын бастауыш мұғайын болып көп, енді басында қиын болды, класс болмады, орыс мектебінің ішінде класс ашылып. Кейін Иман Жүсім мектебі деп ат беріп, мектеп ашылды үлкен. Қазір үш қабатты мектебіміз бар. 2005-те жаңағы айтып, кішкене қыспақтар денсаулығым қиналғасын, мен сол мектепті тастап. Сол кезде сырттай оқып, алдында бір жыл бітіргем, жолдасым айтады, сен міне оқу бітірдің, неге істемейсің дегенде сөз болды. Бірақ та енді денсаулық бірінші, өзім көзім ашылғаннан кейін халыққа қызмет істейтіндей өзім шешім қабылдадым. Ол кезде де бір себеп болған шығар, енді қызым Евразия мұғалім, бастауыш мұғалім бітіріп, менде практикада болды. Орын болмады. Сосын енді кейін мені шақыратын шығар деп, мен енді жұмысымды беріп демалысқа шықтым. Бірақ та үйде бір-екі жылдай жұмыс істемесем де, кейін балабақша үйді ашып, кейін орталыққа барып істеп, жұмыссыз болған жоқпын. Өйткені керуенге шыққанда құрбандық беру керек, бәрі қаражат қой. Содан пенсияның алдында қайра мектепке шығып, орыс мектебінде пенсияға шықтым. Қазір өзімнің жеке орталығым бар. Бала оқытам, орысша, қазақша. Ең осы және осы ата жолында қызметімді жалғастырамын деп, енді күшім барынша керек болсам, халқыма қызмет істеймін деп ойлаймын. Сіз қандай қызметте болдыңыз? Мен осы жерде Ақмолада бітіргем. Ауыл шаруашылық институтын бухгалтер болып. Содан осы Жібек жол ауылында әкімшілікте жұмыс істедім. Бас экономист болып жұмыс істедім. Содан пенсия аштым. Содан ата жолында қызмет істедім. Мында сұраққа айта аласыз ба? Негізі қазір ата жол десе, жаңағы аруақ сөйлейді дейді, аруақ шірік дейді. Шірік қосасыз дейді Аллаға, осы бала не айта аласың? Шірік па ол үшін? Қалай ойлайсың? Енді де, ондай өзіміздің маңайы, туыстардың маңайында жиі істейміз. Енді Құран оқысақ, Құранда айтылған ғой, Алланың досы деп. Енді мен өзімді айтайын, мен мысалы белгілерді сезінем, аян түс алам. Біздің әжеміз медреседе оқыған. Құраны болатын, ол кісі осы шариғатты ертегі сияқты айтатын ол кезде. Мектепте Алла жоқ дейтін, үйді керісінше бізге шариғат айтатын. Бұлай әңгіме түрінде бір дәретін көретіміз, сол үлгіні көретіміз, сол екі әжемізді, әкеміздің де, шешеміздің де, әжеліміз тақуалы болған, киім киген. Енді мен өзім оған айтам. Бұл өзіміздің ата салт дәстүріміз, әруақ деп ұрандатқан, ол жиі ортада болатын әңгіме, өзімнің жаңағыдай ойымда қалам. Әруақ шірік емес. Енді аға, міне қазы соны дәлелдеп шығады деп ойлаймын, шығып атыр. Алла жазса, жақсы болады. Жақсы.